Баршаңызға қайырлы күн! Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге иммунитетті көтеретін сусын дайындаймыз. Бұл сусынды дайындап ішсеңіз, ауырмайсыз. Дәл қазір тұмаудың өршіп тұрған уақытысында міндетті түрде жасап ішіп көріңіздер. Ең алдымен лимон, апельсин, имбирь керек болады. Сыртын толықтай ашып, тазартып аламыз. Төрт бұрыш етіп тураймыз. Ішінде дәнектерін алып тастаймыз. Енді оған қайнаған жылы суымызды қосып, блендермен жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған массаны ситадан суын өткізіп аламыз. Қалауыңызша қант немесе бал қоссаңыздар болады. Мен қант қостым. Біздің шырынымыз дайын. Міндетті түрде азанда ішсеңіздер, иммунитетті көтереді. Егер видеом ұнаса, лайк басып, каналыма тіркеліңіздер.